Assalamu alaikum, hürmetli de, kadirmende, körermender. Jetsu arnasının eferinde Zerdeli Otbası intelektualdı bağdarlanması. Bugünkü sayısqa kelip oturgan otbasılarmen tağı da bir merte tanıs bolayık. Mütebayevtar otbası, toptın jetekşisi, ärakesi Kanat Maratulu. Toptın anası Janar Ayımqızı. Топтың кішкентайы Айша Қанатқызы, нөмір 9-шы орта мектептің 7-ші сынып оқушысы. Жұмабеков Тарәулеті. Топтың жетекшісі әрекесі Жұмабеков Марат Жақсылығұлы. Отанасы Дулханова Жұлдыз Мейранбекқызы. Кішкентайлары Жақсылық Абылайхан Маратұлы, нөмір 28-ші мектептің 3-ші сынып оқушысы. Ал құрметті сайысқа қатысушылар, тағыда sizlerin toplarınız ben, oranlarınız ben tanısayık. Solcak kanattan bastasak, sizlerin toplarınızın atı? Mansur Tobu. Mansur Tobu, oranlarınız? Adamın bilimine akıl serik, akıl ken, tausılmaydın janga körük. Tamaşa. Sizlerin toplarınızın atı? Bolaşak. Bolaşak. Oranlarınız? Bolaşak tobu alğa, biyiklerge samğa, birligimiz barda, jüremiz tek alda. Tamaşa, hoşumetteyiz. Ал құрметті сайысқа қатысушылар, сіздер екі кезеңді артқа тастап, үшінші кезеңге келіп отырсыздар. Сондықтан ережені айтып, қайталаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Бірден сайысымызға көшейік. Бізде бірінші кезең кім жүйрік? Қолдарыңыз тетікшеде дайын тұрсын. Кім жүйріктің бірінші сұрағы атмосфераның температурасын өлшейтін прибор. Иә, Мансур тобы? Термометр. Термометр. Қошемет дейік. Екінші сауалымыз жерге ең жақын орналасқан планета. Иә. Марс. Марс. Ай. Ай ғой. Қарсыластарға мүмкіндік беріп көрейік сіздерде. Шолпан. Шолпан. Я, үшінші сұрақ. Кебектің ғашығы кім болған? Бас. Я, Абылай. Еңілік. Еңілік. Тамаша. Бассыз. Ал, төртінші сауалға көшейік. Бұлақ басына ақ құйып, көктен жаңбыр сұрау ырымының атауы қалай? Я, Мансур тобы? Қазір. Тасаттық. Тасаттық. Бесінші сауалға көшейік. Европа елдеріне жасаған жорықта ғұндарды басқарған адам кім? Сауал түсінікті ғой, иә? Тағы бір қайталап айтайын. Иә? Кім болды екен? Томирис па? Жоқ. Томирис. Жоқ. Сақ. Ол сақ. Бір, екі, үш. Сақтар. Төрт, бес. Ол сақ өз бөліп тұрады. Мүмкіндік берейік сіздерде. Тағы қайталайын, Европа елдеріне жасаған жорықта ғұндарды басқарған адам кім? Кім болды? Әмір Темір. Жауабын өзім айтайын, Аттила. Енді алтыншы сауал сіздерге қойылатын Шыңғыс ханның әкесінің есімі кім? Бас. Иә, Мансур тобы? Есугей. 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 Бахадыр. Тамаша, қошемет. Жетінші сауал, бұны білуіміз керек. Электр шамын ойлап тапқан кім? Бас. Иә. Томас Альва Эдисон. Тамаша, қабылдаймыз. Сегізінші сауал, термометрге қандай металды пайдаланады? Бас. Иә. Сынап. Сынап. Тоғызыншы Алты жасар алпамыз фильмінің режиссері кім? Бас. Иә. Мансур тобы? Қазір. Алты жасар алпамыз фильмінің режиссері. Бәріміз көрдік қой ол киноны, иә? Алты жасар алпамыз. Шәкен. Шәкен. Жауаптарыңыз? Бір. Шәкен Айманов. Шәкен Айманов. Шәкен Айманов. Иә? Мүмкіндік берейік сіздерге. Қарсақбаев. Кім? Қарсақбаев. Қарсақбаев. Абдулла Қарсақбаев. Тамаша, қабылдаймыз. Енді өте қиын сұрақ, 10-шы сұрақ. 8 көбейтілген 6. 8 жердегі
48. Tamaşa, 48. 11-ші сауал. Халық поэзиясының алыбы, 20-шы ғасырдың Гомері деп бағаланған ақын. Кім? Халық поэзиясының алыбы, 20-шы ғасырдың Гомері деп бағаланған ақын. Бас. Иә, Мұқағали. Мұқағали Мақатаев. Мақатаев. Солай ғой? Иә. Тамаша қошеметтемей тұрып мүмкіндік берейік сіздерге. Кім болды? Жауап бар ма? Жауап жоқ. Жауабын өзім айтайын. Жамбыл Жабаев. Жамбыл. Енді 12-ші. Ер төстік ертегісіндегі ер төстіктің жарының есімі қалай? Қалай? Ер төстік ертегісіндегі ер төстіктің жарының есімі қалай? Ер төстік ертегісін бәріміз. Иә. Айсұлу ғой деп. Бас-бас. Иә. Иә. Жоқ, Гүлбаршын. Ол Алпамыстыкі. Ол Алпамыстыкі. Ертегі оқығаныңызды көрдік. Айсұлу емес пе? Айсұлу да емес. 1 2 3 4 Қарашаш десем. 5 Мүмкіндіктен айырылдық. Сіздерге кезек береміз. Сонымен ер төстіктің жарының есімі кім болды? Қамыра. Қамбар? Қамар дейсіз бе? Қамар ма, қамбар ма, бірдің ұмытып. Қамар сол ма? Нақты жауап бар ма? Жоқ. Жақсы, өзім айтайын жауабын. Кенжеке екен. Кенжеке. Келесі сауалымыз. Ұлы суретші әрі ғалым Леонардо да Винчидің ең әйгілі шығармасы. Бас. Иә. Улыбка Мона Лизы. Тамаша Мона Лиза. 14-ші сауалға келдік. Мен қазақпын поэмасының авторы. Иә. Міржақып Дулатов. Міржақып Дулатов. Солай ғой. Нақты ғой. Мағжан емес пе? 2 3 4 Мағжан Жұманов. 5. Жақсы. Сіздерде мүмкіндік бар. Кім болды? Жақып Дулатов. Жаңа ғана айтылды. Жақсы, жауабын өзім айтайын. Жұбан Молдағалиев. Соңғы сіздерге қойылатын 15-ші сауал. Дауысты дыбыстар неше топқа бөлінеді? Бас. Иә. Неше топқа бөлінеді? Екі топқа. Екі топқа. Атай кетеміз бе? Я Жуан Жүнішке. Тамаша, тамаша. Сіздерге 15 сұрақ қойдық. Енді ұпай сандарыңызды көрейік. Бірінші кезең бойынша жинаған ұпай сандарыңызды айтайық. Болашақ тобы 4 ұпай. Мансур тобы 7 ұпай. Бізде келесі кезең логикалық сұрақтар. Бірінші логикалық сауалымыз үлкен қазанға не сыймайды? Қазанның қақпағы сыймайды. Қазанның қақпағы сыймайды екен. Екінші, мұқият болыңыздар. Бірінің бойы ұзын, бірі орташа, енді бірі аласа үш жігіт көшеде келе жатыр. Сұрақ. Алыста тұрған бағдаршамның сөніп өшіп тұрғанын үшеуінің қайсысы бірінші көреді? Иә? Не ғой? Сөніп өшіп тұр. Екеуі бір сөз ғой. Бір сөз, тамаша. Синоним сөздер бұлар. Ал енді үшінші. Үшінші. Қайыңда 50 жаңғақ өсіп тұр. Қатты соққан желден 10 жаңғақ түсіп қалды. Қанша жаңғақ қатқанмен? Иә, болашақ тобы. Қайыңда жаңғақ өспейді. Тамаша, қайыңда жаңғақ өспейді. Айшантай. Енді төртінші. Қайнамайтын, піспейтін дәрежесі, төспейтін адам жоқ оны. Ішпейтін, мал боп сойылмайтын, дастарханға қойылмайтын. Не ол? Ананың сүті. Ананың сүті. Тамаша. Бесінші, тез жауап береміз. Бұны ойлануға мүмкіндік берілмейді. Адам оң қолында қанша саусақ? Бас. Бес саусақ.
5 sausak. Sizlerde? 10 sausak. 10 sausak. 10 sausak. Men 10 degen joqmun. 10 dedim. Javap qabıldabayt eki jaqta da 50 sausak bolar eken. 10 kol dedim men. Al endi logikalık suraqtardı osımen toqtataq da endi jumbaqtarga köşek. Sizlerge qoyılatın birinci jumbaq. Kalın kiyim onata da şesindirse jılata. Batkas. Jua. Jua. Tamasha. Екінші, жымбақ. Күйшеп тұрған тас көрдім, тастан шыққан ас көрдім. Күйшеп тұрған тас көрдім, тастан шыққан ас көрдім. Бас. Иә, болашақ. Болашақ тобы. Сіздердің жауаптарыңыз. Будай зырма. Диермен. Қалай? Диермен. Нақтылайық. Диермен ғой. Диермен. Тас диермен дейді. Диермен тас. Енді келесі жымбақ суырда бар, атта жоқ, сорпада бар, етте жоқ. Иә. Уф. Су с әрпі. С әрпі. Тағы да мұқият болыңыздар. Құрғақ жерде өнбеген суда тұрса шөл деген. Құрғақ жерде өнбеген суда тұрса шөл деген. Не ол? Бас. Иә, күріш. Күріш. Қойылатын соңғы жымбақ, болса да өзі батыр, жерде бұғып жатыр. Болса да өзі батыр, жерде бұғып жатыр. Бұл не болды екен, ә? Айша, не ол? Қызылша. Иә? Yeah? Қызылша. Қызылша, иә? Yeah? Мүмкіндік беріп көрейік. Болаша. Қасқалақ. Қасқалақ. Жақсы. Жауабын өзім айтайын. Жауабы қақпан. Қақпан. Екінші кезеңді де аяқтадық. Енді ұпайды білейік. Екінші кезеңнің ұпай санын айтатын болсақ, болашақ тобы 3 ұпай жинапты. Мансур тобы 5 ұпай. Келесі кезең өнер алды қызыл тіл. Бұл кезеңді жақсы білесіздер. Аналар сайысы, аналар сайысқа түседі. Сондықтан балалар әкелерінің орнына барып тұра қойыңдар. Аналар алдыға шықсаңыздар. Ал, аналар, сіздер ережені жақсы білесіздер. Бірден сайысымызды бастай берейік. Бірінші мақалымыз. Әйел үйдің ажары. Жалғасы қалай болды? Әйел үйдің ажары. Иә? Бала үйдің базары. Тамаша, тамаша. Екінші, бас жарылса бөрік ішінде. Арт жақ тыныштырамыз. Қалай қайтынатын? Бас жарылса бөрік ішінде, иә? Қол сынса жең ішінде. Тамаша, тамаша. Енді үшінші мақалымыз. Күйесіз қазан жоқ. Иә. Кәдесіз қыз жоқ. Жақсы келеді, бірақ басқалай. Негізі бұл мақалдың өзі нұсқалар көп ау дейміз. Иә. Бір нұсқа бұл. Қайталаңыз. Күйесіз қазан жоқ. Мүмкіндік беріп көрейік, Мансұр тобының анасына. Күйесіз қазан жоқ. Иә, Мансұр тобының анасы. Білімсіз адам жоқ. Білімсіз адам жоқ, иә? Жақсы, келеді, бірақ толықтырып өзім айтайын. Күйесіз қазан жоқ, қайықсыз адам жоқ дейді. Төртінші. Кісіні кейде таршылық сынайды. Иә? Кейде баршылық сынайды. Тамаша, тамаша. Кейде баршылық сынайды. Енді сіздерге келесі мақалымыз қойылатын. Айтқызған жамандықтың белгісі.
Айтқызбаған жақсылықтың белгісі. Айтқызбаған жамандықтың белгісі, е? Солай ғой. Аха, сізде мүмкіндік бар. Айтқызған. Жақсылықтың белгісі. Айтқызған. Айтқызбаған. Айтқызған жамандықтың белгісі. Жоқ, е? Жауап. Жауапты өзім толықтырайын. Айтқызған жамандықтың белгісі, қамшылатқан шабандықтың белгісі дейді. Енді жаңылтпаштарға көшейік. Бірінші жаңылтпашымыз. Біз де ізге түстік. Сіз де ізге түстіңіз. Біз қыста түстік, сіз күзде түстіңіз. Иә. Біз де ізге түстік, сіз де ізге түстіңіз. Біз қыста түстік, сіз күзде түстіңіз. Тамаша, тамаша, тамаша. Енді келесі жаңылтпашымыз. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Иә. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Тамаша, тамаша. Тамаша. Келесі жаңылтпашымыз тайғанақта қайтай-тайды, тағыламаған тай-тайды. Тайғанаққа қайтай-тайды, тайғанамаған тай-тайды. Қайтадан айтып жіберіңіз. Тайғанақта қайтай-тайды, тағылатпаған тай-тайды. Тайғанаққа қайтай-тайды, тағанақталмаған тай-тайды. Тағанақталмаған. Жақсы, сізге мүмкіндік беріп көрейікші. Тағы да бір қайталай, тыңдап алыңыз. Тайғанақта қайтай-тайды, тағалатпаған тай-тайды. Тайғанақта қайтай-тайды, тағалатпаған тай-тайды. Тамаша, тамаша. Келесі. Құрақ-құрап көрпе көктеді, қырық құрақ көрпе көктеді. Құрақ-құрап көрпе көктеді, қырық құрақ көрпе көктеді. Құрақ-құрап көрпе көктеді, қырық құрақ көрпе көктеді. Тағы да бір айтыңыз. Құрақ-құрақ көрпе көктеді, қырық құрақ көрпе көктеді. Жақсы, қабылдайық. Енді шыдаңыздар, соңғысын айтайын. Жапалақтап қаптап ақ қар жауды, алқапты әппақ қар жапты. Жапалақтап әппақ қар жапты, алқапты әппақ қар жапты. Тамаша. Осымен аналардың сайысын тоқтатамыз дағы, қоржындарына салынған ұпайын есептейміз. Құрметті де, қадірменді аналар, сіздердің ұпайларыңызды айтатын болсақ, Мансұр тобы 3 ұпай. Болашақ тобы 5 ұпай. Рахметімізді айтамыз, енді орындарыңызға барсаңыздар болады. Бізде келесі кезең тапқан тапқандыка. Бұл кезеңде білесіздер, бірінші бейне сұрақ, одан кейін барып есеп беріледі. Есепті отбасы болып бірге шешеміз, ал бейне жұмбақты тек балалар ғана табу керек. Түсінікті ғой. Бірінші Мансұр тобының бейне жұмбағын көрейік. Ұзын, отағдың үсінде жабырақтар жерлейді. Ол бір жақтан өмір сүзімейді. Оның бір-бірі сүреттері бір-бірден ұқсамайды. Ол күн ыстық жақтайды. Түсі сары, түсі қара, аралас. Оның төбесінде екі мейіз болады. Ол не? Я, ол не болды? Ара? Ара дедің, е? Жауабын көрейік. Жауабы кемік. Сен ара дедің. Бойы ұзын, талдағы жапырақтар теріп жейттеп айтып тұрды саған. Жақсы, енді Мансұр тобына берілетін есепті көрейік. Бұл кісілер енді есепке өте жүйрік болатын. 25 қосылған 16, қосылған 34, алынған 12, қосылған 29, қосылған 57, алынған 14, алынған 21. Бір минут уақыт сіздерге.
Mansur Dobu, vaxt ayaqtaldı. Cevap? 114. 114. 114. Deydi, körek. Tamaşa, 114. Ötken sayısta Mansur Dobu'nun akesi cevabın dürüst aytıp tursa da, bırak balası men anası öz cevaplarını aytkan bolatın so kezde katelesip kalganbız, e? Endi Bolaşak Dobu'nun balasına beyne jımbaqtı berik. Fada bolada. Onun türleri köp. Kisi suwaq. Suda da jüredi, dalada da jüredi. Ol aşılansa tiste baladı. Ol tistese ulu boladı. Ne boldı? Jılan. Dausında qatıraqşa. Jılan. Jılan. Körek. Тілдерін түсінеді бірін-бірін. Болашақ тобының есебін көрейік енді. 45 қосылған 29, алынған 15, қосылған 37, қосылған 12, алынған 13, қосылған 23, қосылған 9. Жауап 1 минуттан кейін айтылады. Tamaşa, vaxt ayaqtaldı. Bolaşaq tobu qancha boldı? 127. 127, ya? 121 ғой. Нақты айтыңыздар? Айтамын. Кішкентай айтып отыр. 127. 127, ya? Көрейік. 127 дейді. Әкесі де, анасы да есепті 121 деп шығарып тұр баласы, бірақ алдыдағы 127 деп өзі шығарып қойды. Қошеметке қояқшы кішкентай. Аламызға. Бұл кезең бойынша ұпай санды өздеріңіз жақсы бөліп тұрсыздар. Болашақ тобының баласы бейне жұмбақты тапты, есепті де тапты. Мансур тобы бейне жұмбақты дұрыс түсінбей қалдығау деймін, я, шамасы. Бірақ есепке келгенде дәл түстік үстінен, сондықтан есеп 2-1. Бізде келесі кезең шешуші кезең. Бұл кезеңде әкелер сайысқа түседі, сондықтан балалар әкелеріне орын беріп, әкелерінің орнына тұра қойыңдар. Сіздерге қазір, құрметті әкелер, ортақ 10 сұрақ қоям. Қолдарыңыз тетікшеде дайын тұрсын. Балалардың басқанын да көрдік, аналардың да басқанын көрдік, жауаптарын да көрдік. Енді әкелер қалай болады екен. Сіздерге қойылатын бірінші сауал. Оны сіздер жақсы білесіздер. Жетсу арнасындағы Жетсу зертханасы бағдарламасының жүргізушісі кім? Иә, Ақбөпе. Фамилиясы? Жиенқұлова. Тамаша, Ақбөпе Жиенқұлова. Енді екінші сауалымыз көпе деген не? Көпе. Көпе. Оны Мансур тобының әкесі жақсы білуі керек. Иә. Ия? Күпі киім ғой. Киім. Тамаша, тамаша. Қабылдаймыз. Ия. Бұл жерде күпі деген сөзді түсінбей жатқан боларсыздар, Мұқағали Мақатаевтың өлеңі бар. Күпі киген қазақтың қар өлеңін шекпен жауап өзіне қайтарамын. Тамаша, тамаша, міне. Енді үшінші сауал. Қазақстан
Halk sanı boyunca elinde neşinci orunda tur? Kazakistan. Halk sanı boyunca. Yani adam sanı boyunca elinde neşinci orunda tur? En birinci orunda Kıtay tur, ikinci de Hindistan tur, üçüncü de Amerika Kurama Ştatı tur. Kazakistan kançasınçı orunda tur? Jer boyunca biz toğızınçı orundamız. Onu bilemiz. Onu bilemiz, ya? Toğızınçı orunda turmız. Sonmen sanı boyunca kançasınçı orunda kemiz? Mansur topu cevap var mı? Yok. Cevap yok sizde? 47. 47-ci orın. Jaqsa, tamasha, cevabın özüm aytayın, 63-ci orında kemiz. Törtünce, sawal. En ağır salmaqta öner görsetken әлемге tanımal amerikandık kasıpkoy bokşı Mike Tyson İslam dinin kabıldağan son esimi kim dep özgertildi? Ya. Mike Tyson ba? Mike Tyson, ol özünün atı. Mısalı, Muhammed Ali'nin esimi İslam dinin kabıldamay turgan kezde Cassius Clay. Cassius Clay boldı, ya? Tyson'dıkı kim boldı endi mınau Müslüman dinin kabıldağandan keyin? Estedik qoy ya negizi? Estedik. Negizi estedik. Men Muhammed Ali'men chatastırıp qoydum. Aha. Negizi estedik Tyson'nın azan çağırılıp qoygan atın. Кейбір сайыстарына шыққан кезде де қосып жүрді кейіннен. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Сізде? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Малик Абдул Азиз деп жүрді екен. Енді сіздерге қойылатын 5-ші сауал. Қобланды батырдың жары кім болған? Иә, Мансур тобы. Қобланды батырдың жарының есімі кім? Ağına yer töstü. Gülbarşın. Çok. Ana kim? Kazır. Siz Gülbarşın'da jabıstınız. Qoblandı Batır'ın. Qoblandı Batır'ın. Batırlar jırındağı Qoblandı Batır'ın jarı kim bolğan? Yer töstü. Artçaqqa qaramaymız. Kim boldı? Bir, jawab joq. 2, 3, 4, 5. Jawab joq. Sizde jawab. Bilem, men onu prosto tilim kelmey turdi. Oqdingiz mi o'z jalpi? Oqdim. Ya. Qa. Qarlig'ash. Qa, yo'q, qarlig'ash emas. Qan, qanlima, qanlik. Qurtqa. Qurtqa? Ya. Tamasha, qurtqa. 6-chi savol Irlandiya mamlakatining valyutasi qalay ataladi? Irlandiya. Amerikaniki, misoli dollar deymiz, bizde tenge deymiz, kırgızlar som deydi, yuan deydi, Kıtaydıkın, Rusyankı, rubel. Irlandiyanıkı kalay. Ağılşındardıkın da bilesizler. Cevap yok. Siz birden mi oyunda mı jatsız o tipte? Irlandiya. Ya. Bolaşaq tobının akesi. Irlandiyanın valyutası. Cevap var mı? Bir. Cevap yok. Euro emes pe? Euro. 7-ші сауал. 2016 жылы футболдан Францияда өткен Европа біріншілігінде жеңіске жеткен құрама команда. Иә, Португалия. Португалия. Тамаша. 8-ші сауал. 3-ші мүшелде адам қанша жаста болады? Иә. 3-ші мүшелде. 49. 37, 37. Нақты? Нақтысын айтыңыз? 37. 37. Тамаша, 37. 9-шы сауал өте қиын сауал. Peugeot автокөлігі қай мемлекеттен шығарылады? Қазір. Peugeot. Франция. А? Қазір. Peugeot. Я-я. Не, ой. Toyota. Жапониядан шығарылады. Айтып тұрсыз ғой. Франция. Франциядан шығады, Франциядан шығады. Бірақ сенімсіз жауап беріп тұрсыз. Ал енді 10-шы, 10-шы сауал. Массасы жерден 300 есе үлкен планета. Массасы жерден 300 есе үлкен планета. Қайсы болды? 300 есе үлкен массасы. Ya. Plüton. Plüton. Ya? Ya. Nakti. Jüpiter. Jüpiter.
Құрметті әкелер, енді сіздер қоржынға қанша ұпай салдыңыздар, соны білейік. Құрметті әкелер, енді сіздердің ұпай сандарыңызды айтатын болсақ, болашақ тобы 3 ұпай жинапты. Мансур тобы 4 ұпай. Сіздерге рахмет, енді орындарыңызға барсаңыздар болады. Жақсы, құрметті сайысқа қатысушылар. Сіздердің осылай келіп, мынау үшінші кезеңге өткендеріңіздің өзі үлкен бір жеңіс деп есептеймін. Жалпы бүгін сайыста 5 кезеңде бойынша жинаған ұпай сандарыңызды айтайық. Болашақ тобы 17 ұпай жинапты. Қошеметке. Мансур тобы, сіздер ренжімеңіздер. Сіздер 20 ұпай жиналды. Жетісу телеарнасы ұйымдастырған зерделі отбасы бағдарламасына белсене қатысқан үшін болашақ тобы сіздерді марапаттаймыз. Келе қойыңыз. Рахмет. Сіз де келе қойыңыз. Жақсы, рахмет. Құрметті Мансур тобы, сіздерді құттықтаймыз. Сіздер келесі кезеңге өттіңіздер. Болашақ тобы, сіздерге үлкен алғыс айтамыз. Осы сайыс басталғалы, анау күз айынан бері осы уақытқа дейін жеттіңіздер. Осының өзі үлкен жеңіс. Қандай білімді, білгір отбасы екендеріңізді көрсеттіңіздер. Алғысымыз әрқашанда шексіз. Сіздерге тағы да бір сый-сияпатымыз бар. Сіздерге қалаған уақыттарыңызда тек сенбі, жексенбіден бөлек қалған 5 күнде бір құттықтау тегін шашу бағдарламасына. Міне, қадірменді көрермендер, осымен бүгінгі сайысымыз аяқталды. Тек жеңісті күндерді ғана жолығайық.